қозғалыс кезінде жылдамдығы өзгерсіз қалатын қозғалыс түрі бір қалыпты қозғалыс деп аталады ал жылдамдығы өзгеретін қозғалыс айнымалы қозғалыс деп аталады осы анимацияда қандай поезд қозғалыста болды біздікі ме әлде көрші жолдардағы поезд ба мұндай жағдайда біз біздің пойыз станцияға қатысты қозғалыссыз және басқа пойызға қатысты қозғалады деп айтамыз сонымен қозғалыс салыстырмалы ұғым болып табылады себебі санақ жүйесі болмаса біз тыныштық күйі мен тұрақты түзу сызықты қозғалыс арасындағы айырмашылықты анықтай алмаймыз